Сәлеметсіздер ме менің көрермендерім? Бүгін мен 40 қабатты әртүрлі көкөністермен тұздайтын боламын. Менімен бірге болыңыздар, видеоны соңына дейін көріңіздер. Міне осындай әдемі болып шығады. Бұл әлі дайын болмаған кезі, міне суы қып-қызыл болып тұр. Дайын болған кезде капустаның бәрі осы түске боялатын болады. Мен алдын ала керекті заттардың бәрін жуып тазалап алдым. Маған керегі 40 қабат, бір сәбіз, көк қызанақ, қызылша 3 дана, горошек керек, лавр жапырағы, сарымсақ, болгар бұрышы, ашты бұрыш керек болады. Енді осы хрен, укроп керек болады. Мінекей 2 ашты бұрыш алдым. Қызылша, көк қызанақ, кішкене сарғыштау қызармаған қызанақтарды алдым. Бір үлкен сәбіз алдым. Енді осы барлық заттарымды тураймын. Осы видеода көріп отқандарыңыздай тураңыздар. Немесе өздеріңізге қалай ыңғайлы, солай турасаңыздар болады. Міне болгар бұрышынан көк қызыл түсін алдым. Қызанақтарымды ортасынан бөлдім. Майдаларын бөлген жоқпын. Ащы бұрышымды осылай бөліп алдым. Қызылшаны да осылай бөліп турап алдым. Мінекей барлық заттарымды осылай турап аламын. Қызылша бізге керемет түс береді, сол үшін қызылшаны қостым. Жас қыз келіншектерге түсінікті болу үшін осылардың бәрін жеке-жеке турап көрсетіп отырмын. Енді 40 қабатымды тураймын. Өздеріңіздің қалауларыңызға қарай турасаңыздар болады. Мен міне осылай турадым. Осы менің рецебім бойынша жасаңыздар, өте дәмді болып шығады. Және маған ыстық су керек болады. Алдын ала ыстық суды қайнатып қоямын. Енді
ыдысымызды алып, ыдыстың түбіне мен шелек алдым. Пластмасс шелек. Хрен салдым. Укроп салдым. Лавр жапырағын салдым. Енді алдын ала туралған осы заттарымызды кезекпен кезек осылай салып шығамын. Сарымсағымды салам ортасынан бір бөліп. Ашты бұрышымды салдым. Болгар бұрышын. Көк қызанақтарымды, қызылшаны салдым. Енді 40 қабатты салатын боламын. Осы заттардың үстіне енді 40 қабатты саламын. Үстіне қара горошек салып жіберем. Сәбіз саламын. Дөңгелектеп туралған сәбіз салдым. Енді қайтадан қайталаймыз. Енді осының үстінен укроп, хрен саламын. Қызылша. Көк қызанағын. Сәбізді салдым. Болгар бұрышын салдым. Сарымсақты ортасынан бір бөліп, сарымсақ салдым. Осылай кезекпен кезек салып отырам. Шелегім толғанша осы заттарды кезекпен кезек саламын. Енді үстіне капусталарды салдым. Капустаның үстіне қалған болгар бұрышын, қызанағымды, ашты бұрыш, сәбіз, қызылшамды саламын.
Ең соңында үстіне горошек, лавр жапырағын салдым. Енді кішкене қырыққабаттан алып қаламын, ең соңында бетін жабу үшін. Енді қалған барлық заттарымның бәрін салып алдым. Кішкене қырыққабаттан алып қалдым, бетін жабатын. Енді маған қайнап тұрған ыстық су керек. 1 литрлік ыстық суға 2 ас қасық тұз саламын. Енді тұз әртүрлі болады. Сіздер өздеріңіз дәмін байқап көріңіздер. Тұзын байқап көресіздер, өздеріңнің ыңғайларына қарай, дәміне қарай салыңыздар. Мен 2 ас қасық тұз салдым. Осы ыстық суды жаңа қырыққабаттың үстіне құямын. Суды керегінше құясыздар. Өстіп 1 литрлік банкыны алып, өлшеп құйсаңыздар болады. Мінекей суымыз қызарып шықты. Енді алып қалған қырыққабатымызбен бетін жауып, және тағы да оның үстінен тарелкамен жабамын. Сөйтіп ауыр затпен бастырып қоямын. Ауыр затпен бастырғаннан кейін 2 сутка салқын жерге қойыңыздар. 2 сутка өткеннен кейін ауыр затты алып тастап, қақпағын жауып, салқын жерге қоясыздар. Дайын болған кезде ашып жей берсеңіздер болады. Мінекей дайын болмай жатып, мінекей суы қып-қызыл болды. Дайын болған кезде бұдан да керемет әдемі болып шығады. Мінекей тарелкамен жаптым. Енді ауыр затпен бастырып қоямын. Егер де менің видеом ұнаса, маған подписаться етіп, комментарий жазып, лайк қоюды ұмытпаңыздар. Және қоңыраушаны басып қойыңыздар. Алда тағы да жақсы рецептер болады. Сау болыңыздар.